We are the farmers. Супербаха және Джокер. Ал енді бүгін біз, міне, көріп тұрғандай, пушкалармен атсамыз. Енді бүгін біздің алғашқы летсплейді түсіріп отырып, соған енді кішкене просмотрын көбейтіп, лайк басып отырыңыздар, каналға да тіркеліңіз. Қараңыздар, міне, мынау менікі, анау Дәулеттікі. Қараңыздар, міне, мынаған қарап тұрсаң, мен Алмаздың заттың залында шыбынға ұқсайды, ал Джокердікі крокодилға ұқсайды, көрдіңіз ба? Біз оны Шыбын білмей қалдық. Иә, жап жаңа не істеп тұр. Сол үшін де осы қызық үшін лайк басып, каналға тіркелейік, достар. Ал бәрі өз өзіңе бастайық. Қайсысына басасың сен, үстінен ба? Күт. Бір, екі, үш. Назар аударыңыздар, достар. Ойбай, ойбай, ойбай. Сенікі жанды уже. Кім ұтады екен, достар? Сенікі жанды уже. Е, қатып кетті ғой. Е, мен ұтып. А, сен ұтылдың. Міне, Сен міне, бір ұтылдың. Пушка қалды. Міне, міне, менде тек бір пушка қалды. Міне, қара, менде де, менде де. Достар, стоп. Жанбай қалды. Ставка кімде екен, достар? Қайтадан салуға бола ма? Болмайды, болмайды, болмайды. Джокер ұтып енді, достар, поражение. Шыбын крокодил емес. Достар, көрдіңіз бе? Қызық екен. Сіздер де өстіп достарыңызға салыңыздар. Бізге қарап Біздің